Әлемде мыңдаған тіршілік иесі бар. Олардың көбісі әлі зерттелмеген. Бүгінгі видеода сіз мүлдем естімеген жануарлар туралы айтатын боламыз. Міндетті түрде осы видеоның соңына дейін көріңіздер. Өте қызық болады. Сіздермен бірге Смарт Қазақ арнасы. Үлкен бас құстар. Бұндай құстарды көбінесе Африка мемлекетінен кезіктіре аласыздар. Бұл құстың басқа құстардан ерекшелігі оның тұмсығында. Оның тұмсықтары өте үлкен. Бұған қоса ең үлкен құстардың да қатарына кіреді. Бойы 1 метрден асып кететін осы құс кішкентай балықтар, бақалармен азықтанады. Тұмсығы үлкен, өте күшті болғандықтан кішкентай қолтрауындармен де азықтана береді. Бұл құстар ұша алады, бірақ уақытының көпшілігін жерде өткізгенді жақсы көреді. Үлкен бас құстар ежелгі құстардың қатарына кіреді. Тісті су бұғысы. Бір қызығы, бұл бұғылар көбінесе уақыттарын суда өткізеді. Ал сіздер азу тістер тек арыстандар мен жолбарыстарда ғана болады деп ойлайсыздар ма? Онда сіздер қателесесіздер. Бұл бұғылардың әрине мүйіздері болмайды. Олардың орнына үлкен азу тістері бар. Ондай азу тістер бұл бұғыларға жерді қазу үшін және шайқасқанда қажет болады. Бұл бұғылардың азығы көп шөптер және саңырауқұлақтар. Осы бір бұғылардың салмақтары 80 кг-нан 100 кг-ға дейін жетеді. Ал тістері болса 8 сантиметрден 10 сантиметрге дейін жетуі мүмкін. Ал енді елестетіңіз, сіз балық аулауға барған кезіңізде осы бір үлкен тісті бұғылар жаныңыздан өтсе, не қылар едіңіз? Сіз бұрын-соңды ұшатын скорпион көріп пе едіңіз? Бұрын-соңды ұшатын скорпион көрмеген болсаңыз, қазір сіздерге көрсетеміз. Бұл негізінде көбелек тұқымдас жәндік. Көбінесе Африка мемлекеттерінен кезіктіре аласыздар. Бұл жәндіктер ең ежелгі жәндіктердің қатарына кіреді. Бұл жәндіктердің пайда болғанына 5400 жыл болған екен. Ол кезде қазіргі түріне қарағанда 3 есе үлкен болған екен. Құйрығы скорпионға ұқсағанмен, скорпиондар сияқты уы жоқ және қатты шаға алмайды. Үлкен ауызды балық. Бұл балықтардың ерекшелігі үлкен ауыздары. Осы үлкен ауыз арқылы бұл балықтар өздерінің дұшпандарынан қорғана алады және бір-бірімен шайқасқанда қажет. Бұндай балықтарды Тынық мұхиты мен Үнді мұхитынан кезіктіруге болады. Бірақ оны жолықтыра қойыңыз екі талай. Өйткені бұл балықтар теңіздің ең терең жерінде жасайды. Кішкентай балықтар және моллюскалармен азықтанады. Ал кейбір жағдайларда үлкен сегізаяқтарға да шабуыл жасай береді. Аузында кішкентай тістері бар және улы балықтардың да қатарына кірген. Дегенмен адам баласына ол у әсер ете қоймайды. Осы видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып каналға жазылыңыздар.